Сербия астанасы Белградта оқымды шеру өтті. Оппозиция ұйымдастырған наразылық акциясы биліктегі партия жақтастарымен қақтығысқа ұласты. Шерушілер өзара төбелесіп, жаппай тәртіпсіздікке ұласты. Оппозиция өкілдері бұған дейін бірнеше рет көшеге шығып, сапасыз салынған нысандарға байланысты ел үкіметін жемқорлық бойынша айыптады. Бірақ биліктегі коалиция мұның бәрін жоққа шығарды. Жуырда елдегі теміржол станцияларының бірінде шатыр құлап, 15 адам қаза тапқан еді. Бұдан бөлек, Новий Сад қаласында бір ғимарат опырылып түскен.